Заман тобы таңға астарын ішпей, таңмен таласа, түсірілім алаңына асықты. Ел арасында 2 жылдан бері жақсы бағадан үлесті болып, жүректерді әлдилеп үлгерген әнге енді ғана клип түсіру бұйырған екен. Қарақат қара, қара көзін, сендегі ақыл сана сезім. Бәрі де бәрі әр қашанда мен үшін қымбат. Мұңайсам бірге мұңаясың, қуансам бірге қуанасың. Өзіңе жазған әнімді тыңда. Ән сапармен өңірлерді жиі аралайтын, салтанатты жиындарда сазды сәлем жолдайтын топтың қоржынында әндер көп. Бірақ неге қарақат көзің әні таңдалды? Клиім жоқ болғаннан кейін ұсқылымызды біле бермейді. Сондықтан өзімізді қазіргі таңда осы әнімізді көпке таралып жатқаннан кейін осы әнді түсіруге бір шешімге келдік. Сол алғашқы жалпы жеке өзіміз продюсерсіз жұмыс жасағаннан бастап алғашқы клипіміз 5-6 жыл болған екен клип түсірмегелі. Сол бүгін енді алғашқы клипіміз деп айтсақ та болады. Продюсерсіз өздері жұмыс істеп жатқан топ сәтін салса еліміздің ең үлкен сахнасында жеке кештерін де өткізуге ниетті. Ән жинақ шығаратын да мүмкіндіктері бар, ән қоржындары толық, бірақ қазір іздеп жүріп альбом сатып алатын тыңдарман саны аз, ал клип көруден әлі ешкім жалыққан емес. Кейбір әндер болады, баянсыз махаббат деген сияқты. Бұлан өзі бір баянды махаббат, бұланды сөзі, әннен бұрын сөзінің өзі бір айтып тұр ғой, үйдегі кісілерге айтылған жаңағы. Әрінде отбасылардың арасындағы бір-біріне деген сүйіспеншілігі, махаббатынан болған әңгімелер. Бұл түсірілімнің тек бір алаңы, ертең заман тобы Қапшағайға бағыт алады. Нәтижесін көп замай бірге көретін боламыз. Клип тамашалағанда заманауи дизайн, бай интерьер, айлапат ғимараттар жалықтырды ма? Ендеше, Меломен тобының әзірлеп жатқан жаңа жұмыстары сіздерге ұнауы тиіс. Бейнебаянның режиссері Жеңісхан Момышев. Осы жерде, осы бүкіл мекеменің бәрін тапқан сол жігіт. Енді бұл жерге қаражат өте көп кетті. Ол 1960 жылдары атауымыз салып, Меломен тобына арнай, одан кем бұзып. Жігіттер ескі ет комбинатын таңдап алыпты. Сырттай қарағанда ғимарат қорқынышты көрінгенімен, ішінде қызу жұмыс жүріп жатыр. Готово? Камера. Меломеннің трио болып қалыптасқалы бұл алғашқы бейнебаяндары. Режиссер Жеңісхан Төренің қабағы қатулы. Сырлым ойдағыдай шықпай қалмасын деген уайым ғой бұл. Ерекшелігі енді ерекшелігі көре жатарсыздар, бәрін ашпай қояйық, бірақ Меломен тобының клиптарының ішінде енді кішкене ерекшелік бар осы клипте. Жаңа ән тек мені сүй деп аталады. Композитор әрі продюсер Бауыржан Есебаевтың туындысы. Көктегі мұз ай туар, ай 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 ай. Әдем әндер айтылар, ай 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 ай. Маған сенсіз өмір жоқ, жоқ көңіл күй. Тек мені сүй, сүйгенім, тек мені сүй. Өткен жылдың соңында Музарт Лайф жобасы 100-ден жүйрік мыңнан тұлпарларды анықтаған еді. Өнер үлкесіне жаңа квартет келіп, саулары кесілген болатын. Әзірге әлі де атаулары Музарт Лайф болып келеді. Дегенмен жақында «Жүрегім сен аңсаған» деп аталатын әнге түсірілген ең алғашқы клиптері жарық көреді. Топ продюсері Ерлан Жүнісбайдың айтуынша, көп әннің ішінен осы әнге таңдау түскен көрінеді. Демек жігіттердің ізденісі жаман емес, осы уақытқа дейін біраз ән жазып үлгерген, енді өздеріне лайықат қойылса, тіптен жақсы. Мүмкін елдің құлағы үйренген сол Музарт Лайф болып та қала берер.